Алматыға келген шетел азаматтарының көбі халыққа қызмет көрсету орталығының жұмыс сапасына таңғалады. Себебі мұнда бірнеше құжатты бір ғана мекемеден алуға мүмкіндігі бар. Осы үшін көпшілігі ризашылығын білдіріп жатады. Бүгін олардың алғысын осы мекеменің мамандарына жеткіземіз. Бұрын тұрғындар бір анықтама алу үшін бітпейтін кезекте тұрып, табан тоздырып, алтын уақытын сарп ететін. 2007 жылдан бастап бір терезе қағидасы бойынша еліміздегі барлық облыс, қалаларда, аудандарда халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылды. Бұл орталықтарды ашудың негізгі мақсаты мемлекеттік қызметтерге тұрғындардың қол жетімділігін жетілдіру, тиімді де сапалы қызмет көрсету. Еліміздегі қалалар мен аудандарда жалпы саны 224 халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Онда алғашқы кезде 25 қызмет түрі көрсетілсе, бүгінде 600-ден астам мемлекеттік қызмет түрі қол жетінді. Оның ішінде электронды, цифрлы бар және де қағаз жүзінде қабылданатындар бар. Қағаз жүзінде қабылданатын қызмет түрлері 55-тен асады, ол арнайы бөлім бар бізде. Жылдамдық және операционный зал деген. Екеуінде бөлінеді. Жылдамдық дегеніміз жаңа тіркеуге тұру, тіркеуден шығару, жаңа елдердің халықтың жаңағыдай несі туу туралы куәліктер болмаса қандай да бір құжаттарын қалпына келтіру жаңағыдай. Жоғалтпаған жағдайда қайтадан басынан әкету сондай. Ал жаңа операционный зал деген жаңа күрделі жұмыстар. Мысалы үйдің құжаттарын заңдастыру, не болмаса жаңа үйге техникалық құжаттарды жасау, үйдің құжаттарын жоғалған жағдайда оның жаңағыдай көшірмесін шығарып беру деген сияқты. Және де анау жеке тұлғаларға арналған бөлім, соның бәрі соның ішіне кіреді. Алматы қаласында 13 халыққа қызмет көрсету орталығы бар. Оның 4-теуі мамандандырылған, ал біреуі миграциялық бөлімше. Медеу, Алмалы, Әуезов аудандарындағы халыққа қызмет көрсету орталықтары 2023 жылы цифрлық кеңсе болып қайта құрылды. Ол жаңадан жабдықталды. Оларда әр аймақ өзінің түрлі түсті жаңағыдай түстерге боялған. Олар жаңағы қызмет алушының бағыт-бағдарын тез табу үшін. Мысалы айта кететін болсақ, жылдамдық ауданы, ояқта ол сары түске боялған. Ол жақта көбінесе қызмет алу түрлері бізде болып табылады. Электрондық цифрлық қолтаңба және адамдар тіркеу. Қазіргі таңда Алматы қаласы бойынша Медеу ауданында жаңағыдай құжаттандыру бөлімінде бізде қызмет алушы өз өзін жеке куәлікке және паспортқа түсіре алады. Ол үшін ол кісіде қызмет алушыда номері тіркелген болу керек, және де ол өзін суретке түсіру барысында инструкция жазылған. Жаңағы біздің ненелердің қасында, камераларың қасында сол инструкция бойынша өтеді, жазылады. Оплатанда жаңағыдай мемлекеттік бажада да жаңағыдай онлайн түрде төлесе болады. Кезек күттірмей сіз барасыз, өзіңіз суретке түсіресіз және сол жерде мемлекеттік баж төлей саласыз. Ол 5-7 минут аралығында уақытыңызды алады. Өте жеңілдетілген түрлердің бірі. Халыққа қызмет көрсету орталықтарында 9 бөлім бар. Кеңес беру бөлімінің мамандары келген адамды күтіп алып, арнайы талон беріп, қажет бөлімшеге бағыттайды. Мәселен, жеке куәлік алғысы келген азаматты маман құжаттандыру бөліміне бағыттайды. Құжаттандыру бөлімі дегеніміз, яғни адамға жеке куәлік жоғалған жағдайда немесе оны қалпына келтіру, мерзім аяқталған уақытта қайтадан оны ұзартуы деген сияқты. Шетелге шығатын 4 құжат жасау, заңнан паспорт деп аталады, соны сол жаққа кетеді. Екінші мысалы, дайын құжаттарды беру деген бөлім бар. Жаңағы халықтан қандай да бір мемлекеттік қызмет біз қабылдап алғаннан кейін дайын құжат беріледі. Ол да сол не арқылы, талон арқылы алынады. Бүкіл қабылданған құжаттардың бірінші әр мемлекеттік органдарға жіберу үшін жаңа жинақтау секторы деген болады бізде, накопительный сектор деген. Сол жаққа бірінші құжаттар сол арқылы бәрі жаққа кетеді. Олар жаңа жинақтау секторының аппаратта әр органның бөлік-бөлік құжаттарды
дайындап, курьер арқылы жіберетін болады. Одан бөлек, арнайы тағы да бір бөлім бар, ерекше адамдарға арналған, инвалидистер деп айталады. Сол кісілерге арналған льготный терезе деген болады. Арнайы инвалидист болатын болса, соған арнайы талон береміз. Ол кісілер кезектен тыс бірден қызмет алады. Бір айта кететін жайт, зейнеткерлерге социальный услуга деген бар, мемлекеттік жәрдемақылар, зейнетке шығу жайында бүкіл кеңес сол жерден береді. Халыққа қызмет көрсету орталығында байланыс деп аталатын цифрлы бөлім бар. Бұл жерде азаматтарға электронды цифрлы қолтаңба арқылы кез келген қызмет түрі көрсетіледі. Бұл бөлімде қызмет істейтін мамандардың бірі Берікбол Рысбек. Бірінші, адам қызмет алушылар келеді, сол кезде сұраймыз, сәлематсыздар ма, біздің міндетіміз. Бірінші амандасу, сізге қандай қызмет керек, қандай қызмет түрі ол кісі жақсы, бізге осындай қызмет түрі керек. Айтып, біз электронды цифрлы қолтаңба кілтімен ЕГУФ порталына кіреміз. Қызмет түрін, жаңағы, срок оказания услуг дейді, қанша уақытта дайын болатынын айтамыз. И тез дайын болған жағдайда флешкасын сақтап, болмаса қағазға шығарып береміз. Мүгедек кісілерге, зейнеттегі адамдарға бірінші қызмет көрсетіледі бұл жерде. Ол логически солай. Өйткені өзіңіз қызмет көрсету секторында көп адамдар келеді қызмет алуға. Оның ішінде зейнеткерлер, мүгедек бірінші, екінші, үшінші топтағы. Олар кезек күттіріп қойып тұрмаймыз. Ол санаттағы адамдар бірінші қызмет көрсетіледі ондай кісілерге. Өзін-өзі қызмет көрсету секторіне келген адамдарға қызмет көрсету бізге. Адамдар неше түрлі қызметпен келеді. Жаңағы жұмысқа қажетті анықтамалар алуға келеді. Алматы қаласындағы тұрғын үйлерде көп қабатты пәтерлерде, мысалы, айналасына теректер өскен, оны кесуге әкімшілікке рұқсат алу үшін осы ЕГОФ портал арқылы, мысалы, өтініш береді, өтінім береді. Сол тұрғын үйлердегі өскен теректерді кесуге әкімшіліктен рұқсат алады. Оған осы ЕГОФ портал арқылы өтініш береді. Содан кейін жаңағы шекаралық аймақта тұратын адамдар, азаматшалар шекараға өту үшін пограничный полоса дейді. Соған уақытша куәлік алуға осы ЕГОФ портал арқылы өтініш береді. Берікбол Рысбек Қаныш Имантайұлы Сатпаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің түлегі. Ол оқуын аяқтаған соң өзі білім алған мекеменің лабораториялық қызмет бөлімінде 4 жыл жұмыс істеген. Ал халыққа қызмет көрсету орталығында қызмет істеп жүргеніне 5-ші жыл. Осы салаға осыдан 4-5 жыл бұрын ол кезде мен жұмыссыз болатынмын. Жұмыссыздарды жұмыспен қамту бөліміне құжаттарымды тапсырдым. Сол жердегі мамандар мені бағыттады. Сол жердегі кісілер, мамандар жұмыс ұсынды халыққа қызмет көрсету орталығына. Қабілетің жете ме қабілетіңіз? Айттым, иә, жетеді. Деп осы салада қазір 5 жылдай уақыт болып жұмыс істеп жатқалы. Ең алғаш осы жұмысқа кірген кезде мен ойлайтын, мен компьютерді мүлдем білмеймін, мен қалай халыққа қызмет көрсету үйренемін деп ойлағаным бар, рас еді. Себебі компьютерді көп адам меңгере бермейді ғой. Сол себепті басында ойлайтын, мен қалай мен компьютерді мен халыққа қызмет көрсетемін деп. Кейіннен етім үйреніп кетті. Халықпен жұмыс жасау, жан жағыма қарадым, айналаға көз тастадым, кім қалай жұмыс жасайды, өзімді солардың орнына қойып көремін. Менің түсінетінім, қысқасы адам халыққа қызмет көрсету орталығына шекесі қызғаннан келмейді, бір нәрсе қажет болғаннан кейін келеді. Енді біз оны тауып бере алмасақ, іздегенін сұрап тауып бере алмасақ, көңілі қалады әрине. Адамдар риза болып кетсе, күліп кетсе, ләззат алады. 9-да басталады жұмысымыз, кешкі сағат 6-ға дейін. Бір сағат обедіміз бар. Көбінесе адамдар жаңағы күнделікті жұмысқа сұраныс бар, жаңа соттылықтың болмауы, нарко есеп, психдиспансерде тұрады, тұрмайды, тубдиспансер, сондай анықтамалар алады, құжат, справкілер.
бірінші сыныпқа құжаттар тапсырады әзірге. Балалар барып жатқан бөлмеде. Одан кейін мүліктің болуы, болмауы, сосын жаңағы дәрігерлер сертификат алады. Медициналық сертификат. Орысша сестринское дело дейді жаңағы. Сосын врачебная деген екі түрі болады. Жоғарғы санатты и дәрігерлік деген. Соларға құжат тапсырып жібереміз. Халықтың көңілінен шығуға мен өзім тырысамын. Бәріне бірдей жаға бермейсің бірақ. Қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталығының екі мобильді қосымшасы арқылы үйде отырып кейбір қажетті құжаттарды телефонға жүктеуге болады. 2021 жылы 42 айында пилоттық режимде мобильді қосымша арқылы көрсетілуі тиіс қызмет түрлері мақұлданған еді. Қазіргі таңда азаматтарға арналған біз екі мобильдік жүйе жұмыс жасайды. Оның бірінші Егов Мобайл, екінші жаңағы халыққа қызмет көрсету. Оны сіздер жаңағыдай App Store және басқа да жаңағыдай платформа арқылы жүктеп алсаңыз болады. Олардың айырмашылықтары Егов Мобайл мен сіздер өзіңізге қажетті жұмысқа тұратын адамдар көбінесе жаңа анықтамалар сұратады. Соның анықтамаларды сіз соңға бармай-ақ жаңағыдай электрон цифрлық қолтаңбамен немесе SMS арқылы өзіңізге қажетті анықтамаларды алсаңыз болады. Халыққа қызмет көрсету мобильдік приложениесі бойынша сіздер өздеріңізге қажетті кез келген сомды алдын ала броньдау арқылы жұмысыңызды жеңілдетесіз. Және де сіздер жаңағыдай консультацияда және ресепшнде уақытыңызды создырмай талондарды сканерлеу арқылы талон ала берсеңіз болады. Бәрі қазір цифровойға өтіп отыр. Жалпы көп деген мемлекеттік қызметтердің барлығы цифрлық егофқа өтіп отыр қазір. Жайлап өтіп отыр жетінен. Мысалы бұрын жаңадай жерге байланысып, мысалы жылжымайтын мүлікке байланысты жер актісі, техникалық, техпаспорт жасау деген сияқты солардың бәрі бұрын тек қана қағаз жүзінде қабылданатын болған. Қазір оны онлайн жасауға да болады. Егоф арқылы барып, егоф арқылы видео отырып алып, өзіңіз жаңағыдай тапсырыс бересіз. Өзіңіздің сол егофтағы личный ЕЦП ключіңізге, личный кабинетіңізге жауап түседі. Белгілі бір уақыттан кейін өздерінің әрқайсының жұмыс уақыты болады. Сол уақыттан кейін сол жеке кабинетіңізден өзің шығарып аласыз. Бүгінде жылжымайтын мүлік, сотталмағаны туралы анықтама, зейнетақы қоры туралы мәлімет сияқты 30-дан аса қызмет түрін онлайн режимде алуға мүмкіндігі бар. Сондай-ақ кезекті брондау, жұмыс кестесін білу сияқты бір қатар қызметтер көрсетіледі. Қазірге дейін бұл қосымшаны 1000-нан аса қазақстандық жүктеген. Қазіргі таңда халыққа қызмет көрсету орталығында және де кең таралған қызмет түрі ол дайын құжаттарды қызмет алушының өзіне дейін жеткізу. Ол үшін сізге 14-14 ісіміз хабарлама түседі. Сол жақта сізге ссылка арқылы анкета толтыру керек. Анкета толтыру барысында сізге Яндекс такси арқылы курьермен сізге жаңағыдай қолыңызға құжатыңыз жеткізіледі. Мысалы жұмысқа орналасу үшін маған бір анықтама алу керек, иә? Вот соған мысалы қанша уақыт кетеді? Енді жұмыс беруші адамдар көбінесе адамдарға сұратады жаңағы соттылықтың болуы болмауы, нарко есепте тұра ма жоқ па. Ол енді бәріміздің басымыздан өткен дүние ғой. Нарко есепте, психдиспансер, мекенжай анықтамасын алуға көбінесе сұратады. 10-15 минут уақыт жеткілікті. Ең бастысы сол қызмет алушының электронды цифрлі қолтаңбасы болса болды, жеткілікті. Бір жылға жарамды оның уақыты. Егов порталына саламыз. 10-15 уақыттың ішінде көп кешікпей өз қызметін алады. Мекен жай сосын тағы да бір сен осы сұрайын дейді. Мынандай қазір деген хакер деген бір шықты, иә? Несін программасына кіріп, несін компьютердің жұмыстарын бұзып, сендер осындай кездесесің бе осындай проблемамен? Рас, адамдар келеді ондай қызмет түрімен жаңағы. Мысалы, сізге хакерлер хабарласты мысалы. Иә. Қосымша телефоныңызға хабарлама келді, айтып жіберіңіз деген сияқты. Ондай жағдайда біз ескертеміз алдын алу мақсатында код келеді айтпауыңыз керек. Себебі ол білмейсіз ғой, сіз ол шын адам расымен де сол адам ба емес па деп. Көз жеткізбей тұрып хабарламаны айтқан болсаңыз, мүмкін сіздің атыңызға несие рәсімдейді. Енді ондай жағдайлар көп кездесіп жатады. Соның алдын алу мақсатында біз жаңағы кредит
беру мәселесі бойынша қызмет алу түрі бар. Біз соны жаңағы мошенниктер дейді ғой жаңағы. Алаяқтардан сақтану мақсатында блокқа қойып тастаймыз. Мысалы, сіздің атыңызға алаяқтар рәсімдемес үшін 6 ай уақытқа жаңағы мошенниктерден қорғану мақсатында блок қойып қоямыз. Болды. 6 ай сайын сөздіріп отырасыздар. 6 ай сайын сөздіріп отырасыздар. Сондай жағдайлар болған рас. Кездесті ондай. Жиі болады ма осындай нәрсе? Болып тұрады арасында, болды. Қазақстандағы автокөлік иелерінің уақыты мен қаражатын үнемдеу мақсатында 2016 жылы арнайы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы ашылды. Орталықта жүргізуші куәлігін алу, автокөлікті тіркеу және нөмірлік белгіні беру бойынша қызмет түрлері ұсынылады. Қазір таңда халыққа қызмет көрсету мен мамандандырылған халыққа қызмет көрсету айырмашылығы, біздер мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы көбінесе қызмет көрсететін түрлерін ол автокөліктерге қатысты болады. Оны тіркеу, учетқа қою және тағы да басқалар. Ал халыққа қызмет көрсету ол жеке дара, заңды тұлға, жеке тұлғаларға арналған қызмет түрлері. Және жеке басыңызды куәландыратын құжаттар, паспорт, ол туралы куәліктерін алу, қайталама алу, жаңағыдай пенсия, жаңағы әлеуметтік сұрақтар бойынша бәрі бізге жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, сұрақтарын жаңағы келіп қызмет алады. Халыққа қызмет көрсету орталығында да, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясында да қызмет түрлері барынша автоматтандырылған. Соның арқасында орталыққа келген тұрғындар уақытын үнемдей алады. Мәселен, кейінгі жылдары жүргізуші куәлігін алу 6 сағаттан 2 сағатқа қысқарды. Енді халыққа қызмет көрсету орталығынан дайын құжаттарды алуға үйден тапсырыс беруге болады екен. Мемлекеттік қызметтің 150 түрі бойынша құжаттарды курьер мамандар жеткізеді. Қызмет Қазақстанның 17 қаласында қолжетімді. Қазір таңда бізде қазір әрбір ауданда ментор бас маман штаттары енгізілді. Олар әр апта сайын әр қызмет керлермен, мамандармен жұмыс жасайды. Онымен қоса, уәкілетті органдармен қоса бізде әр апта сайын жаңағыдай оқу барысы болады. Жаңада келген қызметкерлердің біліктілігін арттыру мақсатында, жаңағы ортаға бейімдеу мақсатында және де қайтып келген документтер фактісін болдырмау бойынша алдын ала жақсы жұмыс істеуге барысы бойынша бізге апта сайын осындай менторлармен, бас мамандармен әрқашан оқу барысы жүргізіліп тұрады. Ол кезде қараңыз, бізде уәкілетті органдардан бөлінетін мамандар саны ол бізге байланысты, жаңағыдай біздің туындаған сұрақтарымызға байланысты болады. Олардан бір немесе бірнеше маман келеді және біз мысалы жайлылық аумағында отыратындықтан болғандықтан бізге сол қай аумақта отыр, сол аумақтың маманы келіп жаңағыдай оқу барысына келіп танысады, қатысады және біліктілігін арттырады. Азаматтық үкімет мемлекеттік органдардағы кезекті қысқартып, анықтама, куәлік, рұқсат қағаз алуды жеңілдетуге әрі жылдамдатуға мүмкіндік беретін орталық. Мұндағы мамандар жұмысын конституциялық нормалар мен нарықтық қоғам талаптарына сай азаматтарға қолайлы негізде жүргізеді. Халықтың сұранысын қанағаттандырып, азаматтармен тіл табысып жүрген мамандарға алғыс білдіреміз. Бүгін мамандарының жұмысын сырттай бақылап, мен мынадай ойға келдім. Егер әр азамат тура осылай махаббатпен осы жұмысына қараса, еліміз көркейе береді.